Молодец, балам. Так, так, ал осы А жерді. біз и так та мебельді алып келу керекпіз. Ей, қорықпашы, ей, атаң келген кезде қуанып кетеді да. Сен Сіз білесіз бе, біз қанша ақша кетірдік? Немеге? Осы мебельға. Кетірмей, творческий дамыз. Біз кредит, мама кредитін олар кеттік қой, білесіз бе? Тыныш тұр, көп сөйлемей. Сен атаң қазір, наверное, үстіде ұйықтап жатыр ғой деймін. Наверняка. Так, осы жердің бәрін істеп тастаймыз и. Там, давай, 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 давай. Достроить ете жаздадық. Қазір ол любой моментта тұрып кетуі мүмкін ана шал. Қазір тағы айғайлайды. Неме үйімді жөндедіңдер, иттің балалары. И так та, қалай еді, анау айтып еді ғой анау. Жерден жақсырақ. Ну-ка. Бол, тез, тез, тез. Сен ойлайсыз ба? Сіз не істеп жатсыз? Үлкен чатым көрмей жатсың ба? Мынаны алып тастаңызшы. Алмаңыз. Бүйтіп алса, бүйтіп құлап түседі. Так, шаламала жасап жатырмыз. Мүмкін, бір жерден шіріп құлап түседі. Как китайцтар сияқты сенің заттарың. Ра-па-па-па-пам. Ка, тез, ана өз кустиктарында жатыр. Тез, тез, тез. Тез, тез. Әйтпесе қалалар тағы тұрып шарқылдайды бетін, не істеп жүрді. Білмеймін, осы сәтін ше. Дұрыс айтыпсың, в точку айттың. Так. Оп. Так, опа, все, походу, мына жер қараң. Ты чё, разноцветный қылып ал, разноцветный түстерді жақсы көреді. Так, так, так. Тоқта, және не дедің? Сенге. Сідік ковер дедің ба? Жоқ. Басы үлкен, әшейін ми жоқ еді. Мында фонарьлар болды ғой. Олар үстіге кетіп қалды, ренжіме. Кетпейді, мен білемін не істеу керек. Так, мен де білетін сияқтымын. Так, тез бол, бол, қазір ойнайын деп жатыр, ана дауыс шығды. Книжный полка қойдым. Так, мен бір нәрсе ұмытып қалған сияқтымын. Иә, мынаны қойып. Так, иә. Вау, прям как раз келіп тұр. Мына береза қайда? Так, білмеймін мен. Мен таптым. Әй, столға орынғансың. Тоқта, мында бір нәрсе ұмытып қалған сияқты ғой. Жарайды, ну-ка, давай, давай. Кетші ұрышқым. Так, ну-ка. И И стоп, последний кусок. Міне, бля. Ой, Енді мам. ана мясо кусок қою керек. Так, сен атан жегенде өте. Атамда неге нағыз ескі компьютер, е? Одан қой. Ой, кеш батайын деп кетті. Ой, мясорубка, тостер. Так, кажется, еще печка керек, ол пешті өлердей жақсы көреді. Так, тостер, тостер, қайда тостер? Так, бүйтіп, так, и және А, міне так, и оп, да, міне тостер. Болды, керемет. Тағы да неме қалды міне? Ну, болды ғой. А, кофеварка, атан всегда мен кофеварка қалаған. Wi-Fi, қайда Wi-Fi? Міне, осындай Wi-Fi бар ғой. Ну, қой сал бір любой жерге. Wi-Fi. Все, керемет Wi-Fi. Атан қуанатын болды. Ал енді мен кеттім, сен қала бер мұнда. Бірақ мен міне қалғым келмейді. Қал дедім, қал. Атам да көп осыра береді. Осырады, зато сасымайды. Ойбай, қаш, ойбай, не болып кетті? А? Немере дейді, мынау тағы кім? Так, А, қайда? так, тағы кім мынау? Ата қайда? Тағы псих па мынау, бері кел. Ә, жоқ, ата, а, ата, ата, Бері кел, хулиган. Ата, Шықпа, бері кел, құлағынан созам. Ата, ата. Неге ата деуші мені, тоқта, бері кел. Бері кел. Бері кел дедім. Мен қорқам. Жүр, сен неғып мен немере үшін кір, кір ананың ішіне. Ағай, мынаны дұрыс емес. Ей, мен немене болып кеткен? Ә. Тағы бір лохтар келіп маған. Жоқ, біз папамызбен. Сен тағы кім едің? Мен сіздің немереңізбін. Кім, кім? Немере. Не дедің? Менде память жаман, тағы. Құлағыңызға наушник киіп алайын. А, сенсің ба, который әке шешең всегда жазда мені қалдыр, саған сенімен бірге қалдырып кетеді, сен всегда бір нәрсе бүлдіресің. Я, мен бір рет үй жандырып кеттім. Я есімде, содан кейін үй ауыстыру. Ей, мында водопровод не то что өзге өткізген жоқ. Қазір бір городской кетті, мында сет, потом астынан өтеді, ағаш сынады, ағашты құлап түседі, потом бәрі сідік саситын болады. Ей, сен ауылдағы туалетке түсе аласың ба? Жоқ, мен түсе алмаймын. Мен осындай туалетті ұнатамын. Енді осы күннен бастап бәрін үйрен. Ей, түс, түс байсың. Қуасың ба? Түс па мында? Мен кінәлмешімді жабасасың. Ойбай. Ей, кім әкелген мына ескі компьютерді? Мен блогермін. А, хотя бұрында болған блогер екенмін ғой. Айтпақшы, балам, Компьютер керек. Айтпақшы, мен саған айтуға ұмытып кеттім. Менде есте сақтау қабілетім ноль, ноль. Диванға отырып сөйлесейікші, телевизор көріп. Ей, тағы, о, новый диван. О, сен әкенің бір жақсысы, ол новый нәрселер әке қояды. Всегда әке қояды, әрқашан. Хотел келіп көрейік. Чик, так, не болып жатыр? Отыр. Ой, тағы француздар ма? Француздар иіп жатыр. Басын. Тұра берсінші. Ауыстырам. Тұра берсінші. Фрэнк, сен мені құлап кеттің. Сол үшін Кетші бар, телевизор, шық, қызығы жоқ. Мен қарным ашып кетті. Так. Ойбай, айтпақшы, мен блогер емеспін ба? Так, камерам қосып қояйын. Чик, чик. О, так, камера қосылды ма? Ата, ата, ол кәрі, ата, ата. Кімді кәрі деп ата. жатсың? Көтін бір жерін қысып отыр. Сізде. Сіздермен, хай, яу, баршаңызға сәлем достар, сіздермен бүгін мен Снигби шал, еш қартайып кеткен біреу камерадан былай тұр. И және менімен бірге, ей, бергел немере. Немерешка. Менімен бүгін өзімнің бергел дедім ғой мен саған. Немерешка. Жүр, жүр, жүр. Және менімен бүгін менің немерем. Немерешка. Әр жас сайын оны әке қояды, білмеймін неге. Ал енді ұйықта, сен мына, сен мына, мына төсекке ұйықта мен Аш ғана. Диванда ұйықтайсыз, иә? Ойбай, осы немерелер. Ал немерем жата тұр, мен барып ағаш шауып келейін. Рубить етіп келейін, шауып келейін, какая разница. Мен сізбен барайыншы. Ой, барсам бар. Жүр, кеттік. Жапқан жоқсың ғой, жынды. Шық, шық. Ал енді Почтовый ящиктен бір нәрсе келіпті. Ол менің батямнан екен. Ата, байқаңыз. Мына бала бұзық. Оны көрсеңіз, оны ауызки туалетке үйретпеңіз. Ей, айтпақшы, мен саған бір нәрсе айтқым келген. Иә. Мына чоза Ей, қашан- бергел, бергел иттің. Анда бір ақ қой болатын, оны сойып жеп қойдым. Қашпақшы Ақ қой? болған дейсің ғой. Өте ақылды болыпты. Басқа бір еркекпен. Ей, сен әлі жассың оған. Так, білесің ба? Ата, мына апай ғой, жақсы апай, мен оны білем. Жақсы апай. Чотам, қалайсың, қатын? Свиданиеға барасың бе? Кет бар. Бергел, жүр, мен саған бұрынғы старинный, атаңның старинный способын көрсетейін. Қалай біз ағаш табамыз? Қалай? Мына ағашты көрдің ба? Осыны алып кетеміз біз. Апай, не сен огромный. Е, мен қалай жатқан жоқ, мен ана жақта ағаш. Жүр кеттік, жүр кеттік. А, атаң сенің қандай опытный, суға құлайсың. Құла, құла суға. Мектепте осындайды үйретеді. Бомбочка! Ой, молодец, сен де бір нәрсе біледі екенсің ғой. Әйтпесе біздің бәріміз. Река. Так, бергел. Ей, бергел дедім саған. Неге Шомылатын уақыт терең емес. Мына ағашты көрдің бе, құлап түскен? Оны кеше шапқам. Арқам күші жетпейді. Сол себептен қазір саған шауып беремін, сен оны үйге апарасың. Ей, менің де күшім жетпейді ғой. Мен түк істемеймін емес, мен кәрім, мә. Мынаның бәрін шап мынаны. Шап давай, шап. Ей, қуасың ба, шаба алмайсың ба, немене ол? Әкеші маған, әкеші шынды. Түк істей алмайды. Керісінше қырып тастады ғой ағаштың терісін бәрін. Сәнін кетіріп. Түк, түк, өстіп істейсің бәрін. Түк, сендер мектептерін не білейін. Так. Мен мектепке бармаймын. Ой, не деген ауыр, мә, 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 бәрін ал. Жүр кеттік, ой, жассың ғой. Осы жастар бәрі. Деген ауырады. Ауыр, ауыр. Шашпашы. Е, қолынан алып тасташы, жеңіл болсын. Жоқ, одан да ауыр. Ой, әкеші маған. Сен не бір. Стивта деген күштері көп біреулер емес па? Мен Стив емеспін. Мен Стивпін. Қалай шығамыз? А, Мүмкін қалай? ағашқа өрмелеп. О, мында тағы ағаш тауыппын. Кеп, бергел. Бергел. Неше? Ей, басын түс ана жерден. Ағаштан, ағаштан Түс дедім мен саған. Жоқ, Түс дедім. жарайды. Түс деді. Бір екі үштен кет. Кел енді маған жақында. Қазір осыны аламыз. Қара бүйтіп алау. Так, ал енді қайтатын жолда өте ұзақ болады деген. Ей, бергел, бергел. Мына шошқаларды көрдің бе? Иә. Олар харам, оны жеуге болмайды. Сол себептен Баласы бар ғой, неден көп. Жеуге болмайды оларды. Ал қара, сен аташкан немеге способный. Опа, опа, өшке паркуристсің ба? Опа. Давай, давай. Мен құлап. Ақ саусақ, қаланың ақ саусақтары. Мен лучше бүйтемін. Ал жарайды, достар, сіздермен болған мен, Сникби, және арнаға тіркеліңіздер. Сникби шал және барлықтарыңызға Жас сау болыңыздар. Немерашка Стив. Я.